Қозғалыс ережесі бойынша 13 бөлімнің тармағының талаптарына сәйкес жаяу жүргіншілер өткелінің алдында 5 метр тыйым салынады. Мына Нива қазір заң бұзып тұр. Мынау полиция көлік құралы келе жатыр. Фарлары жанған, қауіпсіздік белдігі тағылмаған. Военный. Қарайықты, қарайықты. Салам алейкум. Жол жүріс ережесі бойынша қауіпсіздік белдігін тағуға міндеттісіз. Тағып алыңыз. Рахмет. Жаңа тақпай келе жатырсыз да жолда. Бірақ стандартқа сай тағу керек, мынау болмайды. Шығып кете береді. Содан кейін ғой мағасы жағы. Жоқ, негізі мына былай істету керек. Шығып кете беретінде сізге көлік құралын басқаруға тыйым салады ағасы. Енді мойныңыздан шығарыңыз. Жоқ, бұны негізі істемейтін болса бұны басқарып жоқ, жақсы ұстап тұр ғой бұл. Қолдағы ақ жоқ. Қызметкерлердің машинасы ма? Жоқ. Әкімшіліктің машинасы ма? Иә. Қауіпсіздік белдігін тақпайсыз ба? Қауіпсіздік белдігін тақпайсыз ба? Ауылдың ішінде тақпайды ғой. А, ауылдың ішінде тақпай ма? Кім есіңіз? 247. Ауылдың ішінде тақпайды екен. Қауіпсіздік белдігін тақпайды екен. Бет пердесін тақпайды екен бұлар. Бұлар өзі біледі екен. Жаяу жүргіншілер өткен ма? Siz kısmetkersiz mi? Yok yok. Üstünüzde forman, winter tea var, striko mu? Aa, kurt kısmı verip koydun mu? Bana buna köylük kuralı. Zan bızıktır, najer, işi kurt ben. Toktay'ın köylük kuralının arası keminde 5 metre bulu görek. Buna 3 metre de çıkmaydı. Ағасы милицияда жұмыс істейді екен. Тоқташ, тоқташ. Кімсің сен, мына жерде қызмет атқарасың ба? Қызмет жасайсың ба мына жерде? Ағалдар, қосылдың. Тыныш, неғып қолмен ағандасып отырсыздар? Қызмет атқарасыздар ма деймін? Сіз ба? Иә. Жүрдім. Иә, қызметкерсіз, иә? Не? Жаяу жүргіншілер өткеліне өтпейсіз, ана жерде жүгіріп жүрсіз, алмай бір ма? Мен ана машина түсіп неғып келіп отырмын. Жоқ, дұрыс қой, сен мынаумен өтпейсің ба? Сен өзің қызметкерсің ғой. Әлде заң білмейсің ба? Жолда кесіп өту жолын білмейсің ба? Кім атың? Атың кім? Айтсайшы. Тыныштық па дей бересің ба? Мен машина өт... Атыңды айтпайсың ба? Атың жоқ па? Не, вы сотрудник полиции, либо нет? Вы сотрудник, либо нет? Сотрудник полиции емес ма? Ха-ха, кто тогда? Давайте анықтай. Потерял болдыңыз. Сотрудник приготовил? Нет, не сотрудник. Охрана агентства? Охрана агентства? Жоқ, не делал? Охрана агентства?
Помощник, помощник. Сақшы ана неге ғой? Ученеге, ученеге. Жоқ, дұрыс қой, оған айтып отырмын да, мына жерден өте көрсін бе саған? Мемлекетсіз кетіп қой. Сұрақ қойса бола ма? Мына көліктер дұрыс тұр ма? Мен мына жақтан сынақ жоқ қой. Мен жақта дұрыс сынақ қалып отырғанша. Сіздің қызметтік куәлігіңіз бола ма алдымен? Кіммен сөйлесіп тұрғаныңыз бір білейік. Сіз қызметте жүрсіз ғой, а? Қызметте жүріп. Akademi de vardı mı? Baydullah Yeralı. Baydullah Yeralı. Kuşkarlı. Baydullah. Familia Transik. Gelmiş. Mına Niva'nı ait benim için bana. Zan ayasında durma mına Niva? Zona geçti. Şimdi. Znak. Pavlorodu. Pavlorodu. 15 metre ağır. Tağı. 15 metre ağır. Zulgırık. Tağı. Yekinciden. Осы поворот от пешехода 15 метр артыру. 15 емес, 5. 5 метр. 12-ші бөлім. 12-ші. 12-ші 5 метр, иә. Анан автобустер ғой сізбен, ана қызмет барады. Қазір енді сіз полицейсіз ғой? Жүргізуші куәлігіңіз бар ғой, иә? Бар. Демек, апортетуге құқығыңыз бар. Бар. Давай, тоқтатыңыз. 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 Құжатын талап етіңіз да, апортетуіңіз. Мына мына жерге де тоқта, болды, өтіп тоқтады ғой, мен. Тоқтады. Иә, иә. Аяғым сынған жай өткіш жасаған жігіт. Иә, қызметкерсіз ба? Жоқ, қызметкеріміз ғой, гражданский арыз жазу керек емес пе? Арыз жазу керек емес пе? Судебный исполнитель. Аяғым судебный исполнитель. Демек, заңның бәрін толық білесіз ғой. Аяғың сынған болса қандай таным белгілер болу керек көлік құралында? Жоқ, мен енді жарайды, айтсаң, жауап берсеңші, таным белгісі болу керек пе? Таным белгілі болу керек пе? Ал енді инвалидтерге мына жерге тоқтауға болады деген заң бар ма? Міне, нанда форм дедіңіз, нана форм дедіңіз. Өткіш жасаған жігіттер, аяғым сынып еді, мерге кіре алмаймын, ана жақтан кіре алмаймын дедім да. Документ бар ма? Бар, бар, бар. Құжатыңызды беріңізші. Документтерді беріңіз. Міне, міне, тағы тоқтап жатыр ғой. Өздеріңіздің жаңағы сақшылардың құжатыңызды беріңіз, көзі айналайын. Частный судебный исполнитель өздері заң бұзып жатыр. Арызбен келіп тұрмын ғой, судебный исполнитель. Арызбен жұмыспен келіп тұрмын ғой мен. Жоқ, арызбен келесіз ба, біреуді жетектеп әкелесіз ба мойнына жолға. Бірақ жол қозғалыс ережесінің заңдарын білесіз ғой. 12-ші бөлім 4-ші тармағының 7-ші тармақшасын білесіз ғой. Енді досконально біле бермейміз оны. А, онда давай оформить етейік. Хаттама толтырылады, болды, кете бересіз. Жеке сотында шығып кетті. Енді жігіттер енді аяғым сынып тұр деп жатырмын, өтініш жасап тұрмын жігіттер, не болды? Жоқ, аяқ сынса енді мына кісі де ал дедіңіз ба? Ал дедіңіз ба? Тем более, частный судебный исполнитель Ары қойсын, мен планшетті алып келейін машинада. Құжатсыз басқаруға тыйым салады. Болды, алып келіңіз. Қайда машинаңыз сіздің? Мынадан өтсеңіз енді. Қазір анадан кесіп өтесіз. Тағы заң бұзасыз. А, инспектор. Ой, сіздерді. Көптен күткен хаттама толтыратын инспекторымыз келе жатыр. Атыңыз кім еді? Ералы болады. Ералы, а, Байдуллаев деп шақырдым. Ана ішке кіріп кетті ба? Жүргізуші ше? Жоқ, білем ғой. Жоқ, дұрыс қой, енді толтырыңыз соны, біз құп кете қаламыз. Тағы бір нарушениесі бар есіл ішті. Ана жеке сот орындаушы ана полицияның артынан жүгіріп жүр. Білмейміз не айтатынын. Қызық емес, ана біреуді әкеліп, біреуге толтырып, хаттама толтыртуға ше. Басқа біреуді әкеліп жатыр, хаттама толтыртуға. Қой, есіміңіз кім сіздің? Менің есім Асхат болады. Менің есім Ералы болады ғой, Асыға. Қазір мен қасында. Қазір наган инспектор. Инспектор ма? Мен қазір балаларды әкетіп жатырмын, сопровождениемен жа. Мына кісі толтырып береді бәрін. Ақыл ма? Иә. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз. Жоқ, жеке сот орындаушысыз ғой сіз содан кейін да? Жеке сот орындаушы заңды жақсы білу керек. Артықбаев орынбасар Талғатұлы, 2022, жүзіңіз келіп тұр, болды. Рахмет сізге. Хаттамаңызды бастай беріңіз. Көлігіңізді қайда қойдыңыз аға? Тұрамын.
Бирөөдүн воротасын алды эмеспи? Агам воротасын алды. Агаңыздын ба? Шия дар жагына машина. А, болду ба? Бол. Агаңыз арыз шагымдан баса болду. Жок. Ташбек деген көкөмдү көрдүм. А, болду. Вы с нарушением согласны? Мен согласен, согласен. Мен енді түсіндіріп тұрмын ғой жігіттер, аяғымыз сынған, өтініш жасадым. Жол ережесін білесіз ба? Білем ғой енді. Мен нарушением согласен. Жоқ, ойлашы, аяғың сынған адам арғы беттен келе алмайды ғой жолға келіп жатыр. Жоқ, аға, осы ішке қанша рет кіріп шықтыңыз ба? Мен бір рет кірдім де, бір рет шықтым болды анау. Миграция. Сен кезіңізде маскаңыз болған жоқ, білесіз ба? Маска қалтамда, шапарат қалтама салдым. Маскаңыз қайда? Здравствуйте. Моя фамилия Алтуй Сафарман, я являюсь гражданским активистом. Сопровождение Е2-3 балдар. Сіз толтыра беріңіз, сіз жұмысыңыз, қызметіңіз атқара беріңіз. Бұл не балдар бұл? Бағанағы нелер ма? Сақшы не ма? Қоғамдық полицейдің жәрдемшілері ма? Полицияның қоғамдық жәрдемшілері да, иә? Сондай ма? Ух, бәрі қауіпсіздік белдігін тағып алды, как положено. Вот красавцы. Че, база істемей жатыр ма? Обновление болып қалады дейсіз. Болмаса қағаз үстінде толтырып беріңіз. Мына көлікте қызметкер тік ма? Мерседес? Ой, әшейін бір жеке тұлға ма? Ол да білесіз ғой, заңсыз тұрған, иә? Иә, иә. Иә, қандай заңсыз тұр? Кедергі беріп тұр ғой. Неге кедергі? Автокөлікке. Қай автокөлікке? Кетіп автокөлікке кедергі беріп. Жоқ, жоқ, жоқ. Бұл жол қозғалысы ережесінің 12-ші бөлімінің 4-ші тармағы тұр ғой. Иә. Яғни қоюға тыйым салынатын жерлер, тоқтауға тыйым салынатын жерлер. Бұл хаттамасын толтыра беріңіз. Видеоны шыра беріп. Куәгерлерге қол қояйын. Керек пе? Сізге мына жақтан сұраймыз, керек пе сізге куәгерлер? Жоқ, сіз талап етесіз ғой. Иә, мен. Бұл кісі емес. Келісесіз бе хаттамамен? Келісемін, хаттамамен. Келісемін, болды. Мына машина шығылып тұрған екен. Мына машина екен шығылып тұрған. Қалай жүргесіз? Жас жеке сот орындаушының хаттамасы. Мен ат жөніңізді жазыңыз.